Павлодар облысында 58 ауыл таза ауыз сумен қамтылмаған. Бұл елді мекен тұрғындары тіршілік нәрін тасып ішеді. Осы мәселелерді шешу мақсатында биыл 27 жобаны қолға алып отырмын. Бұған қазынадан 15,3 миллиард теңге бөлінді. Бұл туралы облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасының басшысы Ержан Салханов хабарлады. Павлодар облысында 352 елді мекенде 222 мыңнан астам халық тұрады. Олардың 95% таза ауыз сумен қамтылған. Ал 58 ауылдағы ағайын тіршілік нәрін тасып ішеді. Осы мәселені шешу мақсатында биыл 27 жоба қолға алынған. Биыл таңда ауылды мекендерге 15 миллиардтай ақша қаражат қарастырылған. Ол 27 жоба бойынша, биыл таңда біздің жоспар бойынша 27 жобаны іске асырамыз. Сол асырғаннан кейін біздің сумен қамтамасыз ету деңгейі 98-ге дейін жететін болады. Өңірдегі 18 ауыл болашағы жоқ елді мекендер қатарында. Оларға ауыз су құбырын тарту қарастырылмаған. Себебі халық саны өте аз. Сол себепті оңтайландыруға іліккен елді мекендер суда тасып ішуге мәжбүр. В этом году есть еще 9 сел. Биыл 9 ауыл орталықтандырылған ауыз су құбырын тартудан бас тартты. Ал ол ауылдарда кешендік блок модуль қойылған. Қазіргі таңда аталған ауылдар орналасқан аудан әкімдіктері тұрғындарға түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Өйткені бұл ауылдардың әрбір үйінде құдық бар. Тіршілік нәрін содан алады. Скажем так, встречи с населением. Ал Чернореск ауылының халқын ауыз судың сапасы алаңдатып отыр. Мәселені шешу мақсатында биыл жаңадан ұңғыма қазылмақ. Бұған бюджеттен 18 миллион теңге бөлінген. Ал егін суаруға арналған су құбырларын балансқа алу жағы өткір тұр. По летнему водопроводу да есть проблемы. Жазғы уақытқа арналған су құбырлары бойынша мәселе бар. Олардың көбі қараусыз қалған. Сондықтан оны мемлекет балансына алып, оған қызмет көрсету жағын қарастырып жатырмыз. Бізде көп адамдар суды мақсатсыз пайдаланады. Сол себепті жазғы уақытта судың қысымы төмен болады. Бесхозными передать коммунальную собственность. Баянауыл ауданындағы 5 ауылға су құбыры тартылғанмен әлі күнге дейін қолданысқа берілмеген. Оған мердігердің жұмысты сапасыз атқаруы себеп болыпты. Қазір іс сотта қаралып жатыр. Олар бізде Баянауыл ауылында Лекер, Қызылшілек, Майкөбе, Служон сол ауылдарында мердігер өз талапқа сай жұмыстарын істемеген. Сол себептен біз әкім Баянауыл тарапынан әкімдік жағынан сотқа берілген және де ол жұмысты тоқтатпау үшін жаңадан басқа аудит жасаған, техникалық аудит. Сол техникалық аудиттен кейін смета жасап, бүгінгі таңда сол жобаларды бітіру үшін ақшаққа қаражат облыс әкімдігінен қаражат бөлінген. Қазіргі таңда аймақтағы халықтың 95% таза ауыз сумен қамтылған. Биыл бұл көрсеткішті 98%-ға жеткізу жоспарланып отыр. Өзгеріс қонар Медет Кәрім, Ертіс ақпарат.